Қазақстан мен Қырғызстан шекарасындағы бақылаудың күшейтілуі Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің экономикалық қауіпсіздігінің талабына жатады. Ресейліктерде қазақ-қырғыз шекарасы арқылы контрабандалық өнімнің өткізілмеуін қалайды. Кедендегі тыңғылықты тексеріс Қытайдан заңсыз тасымалданатын тауарлардың жолын кеспек. Сонымен қатар жіті бақылау ветеринарлық және фитосанитарлық нормалардың сақталуын қамтамасыз етеді дейді Еуразиялық кәсіпкерлер мен қоғамдық ұйымдардың экономикалық ынтымақтастығы ассоциациясының президенті Игорь Филькевич. Сарапшының пікірінше, қырғыз тарабы қолғабыс қылса, экономикалық мәселе дер кезінде шешімін табады. Каждая страна сама для себя определяет. Әр мемлекет ішкі мәселесін шешуде өзгеге қояр талап пен шартты тек өзі белгілейді. Қазақстан фитосанитарлық нормаларды сақтау бойынша нақты шарттарын қоюға толық құқылы. Есесіне бұл тек бір елдің емес, одақтас көрші елдердің де мүддесіне жатады. Еуразиялық экономикалық комиссия шеңберінде бұл сұрақ жан-жақты талқыланып, Қырғызстан шекара арқылы өнім өткізу заңдылығының сақталуын қамтамасыз етіп, тиімді нәтижеге қол жеткізуі тиіс. Талапты күшейту арқылы елдер алдағы уақытта екі жақты сенімді әрі тұрақты тасымалдау жүйесін қалыптастыра алады.